Күнбағыс дақылын өндіруден жетекші орында алып тұрған Шығыс Қазақстан облысы жақын күндері шикізатсыз қалуы мүмкін. Бұл сәйкесінше күнбағыс майының қымбаттауын әкеп соғы ықтимал. Майлы дақылдар тікелей Қырғызстанға, Өзбекстанға және Түркияға тасымалданады. Шетелдіктер осы ауыл шаруашылық дақылдарына жақсы баға ұсынып келеді. Осының салдарынан жергілікті май зауыттары шемішкесіз қалып отыр. Ашынған май өндірушілер амалдың жоқтығынан осы жағдайға үкіметтің араласуын сұрайды. Дружба шаруа қожалығының иесі Василий Глазышев қаңырап жатқан қоймасын көрсетті. Былтырлық толып тұрған қоймада биыл бір түйір дән қалмаған. Осылайша қарапайым күнбағыстың дәні бүгінгі таңда стратегиялық тауарға айналудың шақ алдында. Звонки идут Алматы. Бүгін Алматы мен Семейден, басқа қалалардан хабарласты. Бәрі жақсы ұтымды бағаға күнбағыс сұрайды. Бәрін беріп тастадық дедім. Күнбағыс майының бағасы жаңа жылға дейінде кейінде бірнеше рет қымбаттаған. Мәселен, 1 литр майдың бағасы 420 теңгеден 750 теңгеге шарықтап кеткен. Ал 1 килограмм шемішкенің өзі 90 теңгеден 220 теңгеге өскен. Ресей бұл тауарға шектеу қойған сол еді. Ашкөз тұтынушылар азуын Қазақстанға қаратқан. На сегодняшний день цена уже дошла. Бүгінгі бағасы килограмына 220 теңге, екі еседен артық өскен. Мемлекетіміз қорғанғысы келмегендіктен май дақылдарын әкетіп жатыр. Қырғызстан мен Өзбекстан ғана еді, енді Түркия да қосылды. Былтыр Шығыс Қазақстанда күнбағыс әдеттегіден екі есе аз жиналды. Қуаншылыққа байланысты майлы дақылдардың терімі де аз шықты. Қазір май өндірушілер шикізатты қымбат қалып жүр. 1000 теңге не одан да көп. Маған айту қиын, өсетіні сөзсіз. Бүгінгі таңда шикізат жетпейді. Нарықтағы жағдайды түзеу үшін күнбағысты шығаруға квота енгізу керек. Үкіметке жазған хат әзірге жауапсыз қалып отыр. Егер мемлекет шара қолданбаса, болжам бойынша май өнімінің бағасы наурыз айында қайтадан қымбаттайды. Қайнар Егізбаев, Елдос Шупанов, Атамекен Бизнес арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.